Армысыздар, құрметті көрермен, басты ақпараттық арнаның тікелей эфирінде түскі жаңалықтар студияда Динара Кунафина. Елімізде өткен тәулікте коронавирус 571 адамнан анықталды. Әсіресе Алматы қаласындағы көрсеткіш жоғары. Онда 118 адам індет жұқтырған. Ақмолада 72, Павлодарда 63, Қостанайда 50 дерек тіркелді. Нұр-Сұлтан қаласында вирусты жұқтырғандар саны 60-тан асса, жалпы ел бойынша 219325 адам індетін мегнеледі. Сондай-ақ өткен тәулікте 464 адам коронавирустан жазылып шықты. Эпидемиологиялық ахуал бойынша Нұр-Сұлтан, Алматы қалалары мен Ақмола, Атырау, Батыс Қазақстан, Павлодар облыстары сары, ал өзге өңірлер жасыл аймақтар қатарында. Қазақстанға шетелден ұшып келген үш жолаушыдан коронавирус инфекциясы анықталды. Олардың екеуі Шарм-эль-Шейх Нұр-Сұлтан рейсімен, ал біреуі Франкфурт-Нұр-Сұлтан бағытындағы ұшақпен келген. Бұл туралы санитарлық эпидемиологиялық бақылау комитеті хабарлады. Ведомствоның мәліметінше 8 наурызда елімізге 20 халықаралық әуе рейсімен 2565 жолаушы келді. Соның ішінде ПТР анықтамасы жоқ 101 азамат бар. Олар COVID-19-ға сараптама тапсырып, оның қорытындысын карантиндік стационарларда күтуде. Естеріңізге сала кетейік, шетелден келетін азаматтар ел аумағына ПТР тест қорытындысымен ғана жіберіледі. Ал әлем бойынша бір тәуліктің ішінде 354629 адам коронавирус жұқтырған. Бұл дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі. Осайша пандемия басталғалы бұл вирус 116 миллионнан астам адамнан анықталған. Олардың 2,5 миллионнан астамы көз жұмды. Ұйым өкілдері вирустың таралуы сәл де болса бәсеңдегенмен, аурудың екінші толқыны әлі де аяқталмағанын алға тартады. Жалпы мамандардың жүргізген зерттеулері бойынша жер бетінде коронавирус дертінен ер адамдардан гөрі әйелдер қауымы көбірек зардап шеккен екен. Мәселен, нәзік жандылар, тұрмыстық зорлық зомбылық, жұмыссыздық сияқты қиыншылықтарға тап болған, оған қоса медицина қызметкерлерінің басым бөлігі әйелдер екен. Эстония билігі 11 наурызда елде карантин енгізеді. Себебі британиялық штамм кеңінен тарала бастаған. Бұл туралы республиканың премьер-министрі Кая Каллас телеарнадан хабарлады. Қатаң шаралар бір айға дейін күшінде болады. Яғни ертеңнен бастап дәріханалар мен азық-түлік дүкендерінен басқа барлық сауда орындар мен спорт залдар жабылады. Далада жаттығу жасағанның өзінде арақашықтық сақтау талап етілмек. Ал дәмханалар мен мейрамханаларда жеткізіп беру қызметі қосылады. Оқушылар мен студенттерде қашықтан оқу форматын ауысып жатыр. Естеріңізге сала кетейік, Эстонияда вакциналау 27 желтоқсанда басталған болады. Осы айдың басында құтқару департаментінің 31 жастағы қызметкері AstraZeneca екпесін салдырғаннан кейін көз жұмған еді. Токио тұрғындары үшін ПТР-тест сатып алудың жаңа тәсілі пайда болды. Бұдан бұлай, кез келген азамат коронавирусты анықтау үшін тесті вендинг аппараттан алады. Осылайша қала тұрғындарына өз бетінше сынамадан өтіп, оны пошта арқылы зертханаға жіберу мүмкіндігі беріліп отыр. Белгілі болғандай, тест бағасы 40 доллар тұрады екен. Біздің валютамен шаққанда бұл шамамен 17 мың теңге. Алайда мұндай автоматтар әзірге тек бір ауруханаға ғана қойылған. Коронавирусты анықтайтын тесттерді арнай аппараттарға қойудың бір қатар артықшылығы бар. Мәселен, тестілеуден өту үшін алдын ала жазылудың қажеті жоқ. Адамдардың нөпірі де аз болады. Сондықтан осындай құрылғылар бүкіл қала бойынша орнатылса жақсы болар еді. Франция билігі болса, халықты вакциналау қарқынын одан әрі үдетуді қолға алды. Бүкіл ел бойынша 100-деген вакциналау орталығы ашылып жатыр. Билік өкілдері келтірген мәліметке сүйенсек, қазірге дейін шамамен 600 мыңдай тұрғын екпе алды. Айта кетейік, Францияда коменданттық сағат режимі жалғасып келеді, өйткені бір қатар өңірде вирус жұқтыру көрсеткіші әлі де жоғары. Ал Нью-Йорктегі эпидахуалдың оңалуына байланысты мектептер наурыздың 22-сі қайта ашылмақ. Білім беру мекемелері өткен жылдың қараша айынан бері жабық. Билік өкілдерінің хабарлауынша шаһардағы 488 орта мектебінің 9 бен 12-ші сынып оқушылары партаға қайта отырады. Қалған 282 мың оқушы оқуын әзірге онлайн жалғастырады. Бастауыш сынып оқушылары болса білім беру мекемелеріне өткен айда оралған. Қала мэрі Билл де Блазионың айтуынша
қыркүйек айында қашықтан оқып отырған оқушылардың барлығы мектепте білім алмақ. Ал жоғары сынып оқушылары арасындағы спорттық жарыстар мен жаттығулар сәуір мен мамыр айларында жанданбақ. Европалық одақ вакциналау мерзімінің кешігу салдарынан 100 миллиард евро жоғалтуы мүмкін. Блумберг агенттің мәліметі бойынша, Ұлыбританияда екпені 100 адамның 33-і, ал ақшта 25-і қабылдаса, Европалық одақта 8-і ғана вакцина салдырған. Екпен ауқанының баяу жүруі әлемдік инвесторларды қатты алаңдатуда. Вакциналаудың жоспарлы мерзімінен артта қалуына, препараттардың уақытылы жеткізілуі мен халықтың дер кезінде егілмеуі себеп. Сарапшылар вакциналау тежелсе, еуро аймақтағы экономиканың қалыпқа келуде созылады деп ескертуде. Ақыштың мемлекеттік департаментінің өкілі Нед Прайс Ресей батыс елдерінде жасалған вакциналар туралы жалған ақпарат таратты деп мәлімдеді. Оның айтуынша, ресейлік 4 онлайн ақпарат құралы Модерна және Файзер компаниялары шығарған екпелерді қауіпті деп мәлімдеген. Бұл препараттарды ақыштың азық-түлік және дәрі-дәрмек сапасын санитарлық бақылау басқармасы мақұлдаған болатын. Ақ үйдің пікірі бойынша аталған іске ресейлік барлау қызметінің қатысы бар. Бірақ ресми Мәскеу бұл айыпты жоққа шығарды. Ал Ресей президентінің баспасөз хатшысы Песков, ағылшын, саксондық ақпарат құралдары да Спутник V вакцинасы жайында көптеген теріс мәлімет таратып жатқанын алға тартты. Ғаламдық өзара әрекет орталығы 4 ресейлік онлайн платформаның ресейдің барлау қызметінің бағыттауымен жалған ақпарат таратқанын анықтады. Ресей ескі әдетіне басқан сияқты. Аталған вакциналар адамдардың өмірін құтқарып жатқанын жақсы білеміз. Жалған ақпарат халықты адастыруы мүмкін. Мьянманың Янгон қаласында бұлқынған халық басылар емес. Тұрғындар коменданттық сағатқа қарамасан көшеге шығып түнімен ереуілдетті. Жиналған жұрт қамауда отырғандарды босатуды талап етіп отыр. Тәртіп сақшылары заң бұзушылыққа барғандар жазаланатын ескерткенімен оларға құлақ асқандар болмады. Айта кетейік, шетел басшылары мен халықаралық ұйымдар әскерилердің әрекетін қатаң сынға алып, зорлық-зоңғылықты тоқтатуға шақырады. Бұған қарамастан аймақтағы жағдайдың тұрақталар түрі де жоқ. Естеріңізге салайық, Мьянма әскері 1 ақпан күні билікті басып алып, әскери төңкеріс жасаған. Билік әскер басшысы 64 жастағы Мин Аунг Хлайнның қолына өтті. Ал ел парламентінің ондаған өкілімен Мьянма президенті қамауға алынды. Мексика астанасында қыз-келіншектер шеруге шығып, соны қақтығысқа ұласты. Нәзік жандар күнде зорлық-зомбылықтан көз ашпайтынын айтып шағымдануда. Билік тәртіпті қамтамасыз ету үшін 2700-дей әйелі полицей тартқан. Ашынған арулар ақыры қақтығысқа барып 15 полицейді жарақаттады. Тағы 4 тұрғын зардап шекті. Осындай шеру былтырда өткен, бірақ ол кезде адам қарасы көп болған еді. Биыл коронавирус шектеулеріне байланысты белсендер аз жиналыпты. Мексика үкіметінің мәліметі бойынша өткен жылы 939 қыз-келіншек зорлық-зомбылық құрбан болған. Соңғы 5 жылда елдерге қатысты қылмыс деңгейі 130%-ке артты. Әйелдер 5 жылдан бері зорлық-зомбылықтан көз ашпай келеді. Бұл елдегі жүйе дұрыс емес. Президент Андрес Мануэль азаматтарды емес, қарабасын ойлайды. Оны бізге қамқорлық жасасын деп сайлап едік, бірақ сенімді ақтамай тұр. Стамбулда такси алаңына да мыңға жуық әйел жиналды. Олар биліктен қыз-келіншектерге қарсы зорлық-зомбылыққа тоқтау салуды және жазаны қатаңдатуды талап еткен. Түркияда соңғы 8 жылда әйелдерді өлтіру қылмаса 2 есе көбейген. Былтырдың өзінде 51 нәзік жанның өмірі қиылса, тағы 26-сы жұмбақ жайда да көз жұмған екен. Бізді қорғауға тиіс полицейлер өзімізге шоши қарайды. Бұл деген сұмдық нәрсе. Тәртіп сақшылары мұздай қаруланған. Ал біз алаңға жалаң қол келдік.
Ливанда наразылғы акциялары жалғасып жатыр. Халықтың бас көтеруіне елдегі экономикалық дағдарыс себеп. Жұрт ел үкіметінен халықтың өмір сүру деңгейімен сапасын жақсы артуға бағытталған нақты шаралар қабылдауды талап етуде. Осыған байланысты шерушілер ел астанасы Бейрутке кірер жолдарды жауып тастаған. Естеріңізге сала кетейік, Ливан тұрғындарының толқуы ұлттық валютаның құлдырауынан кейін басталды. Өйткені осыдан кейін азық-түлік пен жанар-жағар май бағасы тым шарықтап кеткен. Жер бетіндегі тропикалық ормандардың 3/2 жойылып кеткен. Rainforest Foundation Norway мамандары осындай ақпарат жариялады. Тек 2019 жылдың өзінде оталған орман шығыны соңғы 20 жылдықтағы көрсеткіштен асып түскен. Оның жартысынан асамы жер планетасының екпесі саналатын Амазонияның үлесінде екен. Осыған байланысты экологтар дабыл қағып отыр. Жасыл желекті қорғаушылардың сөзінше, мұндай жағдай климаттың өзгеруіне кері әсер етіп, жаһандық жылынуға әкеледі. Гавайдағы Мауай аралында су бөгеті жарылды. Рейтерс ақпарат агенттігінің хабарлауынша, апаттан аймақтағы жолдар су астында қалған. Мамандар бөгеттің жарылуына бірнеше күн төпелеп жауған жауын себеп болғанын айтады. Құтқарушылар қауіпті аймақтардан жүздеген халықты эвакуациялап үлгерді. Қазір олар уақытша баспанаға орналасқан. Әзірге зардап шеккендер мен адам шығыны жайлы ақпарат түскен жоқ. Ел жаңалықтарына оралайық. Петропавлда су құбыры жарылды. Апат кеше кешкісін қала шетіндегі Борки кентінде болған. Салдарынан мектеп, колледж, жатақхана, олимпиада резервін даярлау орталығы мен тұрғын үйлер тіршілік көзінен ажыратылды. Осыған байланысты ауданда су тасымалы ұйымдастырылды. Бүгін таңертең коммуналдық қызмет мамандары жерді қазып, жөндеу жұмыстарына кірісіп кеткен. Мамандардың айтуынша, ақау кешке дейін қалпына келтіріліп, су берілетін болады. Бұл жерде байланыс сымдары жатыр, сондықтан жөндеу жұмыстарына бірден кірісе алмадық. 200 миллиметрлік ескі шойын құбыры жарылған, қалғанын қазғаннан кейін көреміз. Түркістан облысының Бадам өзенінде балықтар қырылып жатыр. Күні кеше Шымкент қаласы Әл-Фараби ауданының цемент зауыт ауданында инспекция қызметкерлері 20 келі маринка балығын жинады. Көкбас балықтарының шығын көлемі бұдан да көп болуы мүмкін. Қырылудың нақты себебі сараптамалық зерттеулерден кейін белгілі болады. Айта кеткен жөн, Бадам өзені Түркістан облысының Төле би, Сайрам, Ордабасы аудандары мен Шымкент қаласының аумағы арқылы өтеді. Ұзындығы 141 шақырымды құрайды. Интернеттің жылдамдығы бойынша Қазақстан әлемдік рейтингте 3 сатыға көтеріліп, 103-ші орынға шықты. Бұл туралы Speedtest Global Index кесілтеме жасап, ранкинг кезет жариялайды. Көш басында Біркен Араб әмірлігі тұр. Үздік бесікке Оңтүстік Корея, Катар, Қытай және Сауд Арабиясы кіреді. Бір жылда біздің елде мобильді интернеттің жылдамдығы 6.6%-ке күшейді, яғни секундына 20.115 мегабит. Салыстырмалы түрде тізімнің басындағы Біркен Араб әмірлігінде бұл 183 мегабитке тең. Десе де осы көрсеткіштің өзімен Қазақстан мен Қырғызстан Орталық Азияда алда келеді. Айта кету керек, кейінгі жылдары Қазақстанда мобильді интернетті қолданушылар күн сайын көбейіп, олардың саны 16 миллион абонентке жеткен. Әдетте трафикті тұтынушылар көбейгенде жылдамдық төмендейтін, бірақ бізде тұтынушылармен қатар жылдамдықтың да жақсарып жатқаны қуантуда. Аласыр өңірінде 35 жылдан бері келін болған өзге ұлт өкілі қазақ аналарының ақ жолын ардақтап келеді. Екі баласымен ерте жесір қалған ол қара шаңырақты шайқатпай отбасы дәстүрлерін берік ұстап қалған. Ұлттық құндылықтарды ұлықтап жүрген Марина Тебенкованың шаңырағында тұсау кесу рәсіміне біздің тілшіміз де куә болып қайтты. Марина Тебенькова қазақ дәстүріне сай 7-ші немересінің тұсауын кесті. Үлкендердің батасын алып, өздері өнеге тұтқан жанға ұқсасын деген ниетпен рәсімін жасады. Қазбасқан балақайды ұлттық нақышта киіндіріп, тағылымды тәрбиенің үлгісін дәріптей түсті. Осыдан 35 жыл бұрын сыр еліне келін болып түскеннен бері қазақ аналарының парасаттылық болмысын терең ұғына бастадым, дейді ол. Өзім шешем ерте қайтыс болғасын, өзім шешем сияқты болып кетті маған. Мен принимать еткен басқа ұлт болған, мен ол сен орыссың деп маған оны неткен жоқ. Сонымен қазақ сияқты болып тәрбиеледі.
Сосын инем не стесе, сон касын жүр, сөтіп ирендім. Казахшан мен кішкентай қайным болған, ол қазір күлет, ой, женше, сен мен орышын үйреттім, мен сен казахшан үйреттім, сөтіп ирендік көдем. Сондай болып, өмір түсірдік. Отасқандарына 10 жылдан аса бергенде Маринаның жары өмірден өтіпті. Бірақ орыс келін шаңырақтың туын жықпай, Жалағаштағы жақын жуықтарының ортасында екі баласын үйлі етіп, немересі үйіп отыр. Барлық ұлттық рәсімдердің жоралғысын жасап, енесі көрсеткен тәлім-тәрбие ізімен ізеттілік жолынан айныған емес деп мақтан тұтты әулет үлкендері. Қазақтың барлық кәдесін білет, Құранын оқытады ата енесіне. Жұмыс істейді. Ауылда ел халықтың той қуанышына да барады. Ағайын жек жатқа. Көршілеріне де сыйлы. Көктемнің шуақты күнімен қатар келген отбасы қуанышы ағыл-тегіл ақтастарханмен көмкерілетіні рас. Бауырсағын пісіріп, қымызын сапырып, етін ұсынған Маринаның қазақ аналарына тән бар асылды бойына жия білгенін байқадық. Нұрлан Жақыпбеков, Қанат Еңсебаев, Әлхайдар Тұрлыханов, Хабар 24, Қызылорда облысы. Ертіс өңірінде балалар мен олардың ата-аналарына арналған ерекше фото жоба қолға алынды. Шығармашылық шара жеткіншектерді үй жануарларына қамқор болуды үйретеді. Мерекеге орай бірнеше фотосессия тегін ұйымдастырылды. Бүгінде бұл жобаға қатысамын деушілердің саны артқан. Вот ушки какие, да? Түсірлім алаңының басты кейіпкерлері хаски тұқымдас иттер. Бүгінде төрт аяқтармен фотоға түсу кеңінен тараған. Фотожобаның сәні мен мәні ерекше. Суреттер балалар мен ата-аналар үшін естелікке айналумен қатар жеткіншектерді жануарларға қамқорлықпен қарауға тәрбиелейді. Жобаның мақсаты да сол. Фотожобаға алғашқылардың бірі болып Гауһар Рақымқұлова қатысты. Бірінші кезекте қыздарын үй жануарларымен таныстыруды көздепті. Я когда узнала о том, что будет сегодня фотосессия с... Фотосессия туралы білгенде үш қызымды алып келдім. Өзім бес қызын анасымын. Олар иттерден қорқат. Бұл қорқыныштан арылу үшін жобаға қатысуды ұйғардық. Көңілімнен шықты. Балаларым мәз болды. Жоба авторы павлодарлық фотограф Айгүл Төлегенова. Шығармашылық иесіне қолдау білдіргендердің қатарында аймақтың ит өсірушілері бар. Олар асыл тұқымды достарын қуана-қуана ұсынады. Люди как-то привыкали к собакам, любили. Иттерде тіршілік иесі. Оларға адам баласына сияқты қамқорлық, сүйіспеншілік пен жылылық керек. Балаларды бұған тәрбиелеу мақсатында жобаға қатыстық. Төрт аяқ достарымыз далада қалмаса дейміз. Мәселен, хаскилер бостандықты жақсы көреді, қыдырғанды жақсы көреді. Адамның қамқорлығын сезінсе, нағыз досқа айналады. Дети приучаются хорошо относиться. Балалар иттермен қарым-қатынас орнатады. Емін еркін фотоға түсіп, қысылмайды. Сондықтан жобаға күшіктерді таңдап алдық. Қаланың балалары үй жануарларынан қорқуы да мүмкін. Бұл кедергіні жеңуге көмектесеміз. Жан жануарларға қамқорлық көрсеткен жеткіншектер есейгенде қатыгез болмайды. Өңірде үй жануарларын қорғау қозғалысы қарқынды дамыған. Бүгінде балаларды спорт пен жануарларға деген сүйіспеншілікке баулитын шаралар жиі ұйымдастырылады. Жасөспірімдер жегілетін иттермен жаттығып жарыстарға қатысу мүмкіндігіне ие. Ақмарал Есімханова және Марат Игіліков, Хабар 24, Павлодар. Елімізде коронавирустың таралу қарқыны бәсеңдеп, барыстың ойындарына жанкүйерлер кіргізіле бастады. Міне осымен екінші матч елордалық клуб қиқу салған көрермендер алдында өнер көрсетті. Соның арқасыма Юрий Михайлис баптайтын жігіттер мықты саналатын Металлург командасын ұтып жүр. Қазір плей-офф сериясындағы есеп 2-2. Құрлықтық лига аясындағы соңғы ақпаратпен әріптесім Аслан Қаженов бөліседі. Хоккейшілер арасындағы жанжалдар аса қатаң, ескертулер және 6-1 шайба. Барыс Металлург кездесуіне келгендер осыған куә болды. Айта кету керек, хоккей жанкүйерлері жылға жуық аренаға кіре алмады. Қазір қаладағы эпидахуал, жеті ескеріліп және санитарлық талаптар негізге алынып, осындай мүмкіндік беріліп отыр. Бірақ өзіндік шектеулер бар. Мәселен, трибуна 30%-ке ғана толуы керек. Осы мақсатта билеттер саны қысқартылды және бір қолға үшеуден артық сатылмайды. Бұл жағдай әсіресе алып сатарларға жақсы болды. Нет, ванам. А, двоих? Два, а? Вот, 3000. 3000. Чай, узнаем. Ал, по 5, последние два билета. Опять? Алдын-ала билетті сатып алғандар кейін оның бағасын еселеп сатып жатты. Тіпті 20 000 теңгеге қойғандар да бар. Бұл әрине қала тұрғындары арасында түсініспеушілік тудырды.
К сожалению, не получилось достать билеты. Билеттерді касса арқылы сатып алу қиын. Озын сонар кезек, сағаттап күтуім керек. Бірақ соған қарамасан, бүгінгі матчқа кірдім. Билеты было действительно достать трудно. Только... Алып сатарларға жоламадым. Билетті кассадан алдым. Біраз күтуге тура келді. Үш билетке 6000 тенге төледім. Жанкерлердің қолдауынан ба әлде? Басқа фактор әсер етті ме әйтеуір? Барыс бұл жолы жақсы өнер көрсетті. Қонақтар екі рет алға шығып еді. Артынша Мэтт Фреттин және Джесси Блэккер есепті теңестірді. Ал Роман Старченко мен Кирилл Панюков қорытынды нәтижені 4-2-ге жеткізді. Жанкүйерлердің қолдауы керемет, жақсы мотивация алдық. Олар бізді әбден сағынған екен. Бізде көрермендерсіз ойын қызықсыз болатына көз жеткіздік. Атегедек Барыс пен Металлург плей-офф кезең аясында 4 матч өткізді. Әзірге жалпы есеп тең. Енді Юрий Михайлов баптайтын жігіттер сырт алаңда ойнайды. Плей-офф кезеңі бір команданың 4 жеңісіне дейін жалғаса береді. Аслан Қаженов, Наурыз Базаров, Хабар 24. Хабарымыздың соңында орай мәліметмен бөлісек. Бүгін еліміздің біраз өңірінде жел күшейіп көктайғақ болады. Осыған байланысты синоптиктер 9 аймаққа дауылды ескерту жариялады. Атап айтқанда, Қызылорда мен Жамбыл облыстарында желдің жылдамдығы секундына 20 метрге дейін жетеді. Кей жерлерде тұман болады деп күтілуде, жолдағы қозғалыс қиындауы мүмкін. Осыған ұқсас жағдай Ақтөбе, Маңғыстау және Батыс Қазақстан облыстарында да болады. Ал Қостанай мен солтүстік Қазақстанда желдің екпіні секундына 28 метрге дейін жетеді деп болжанып отыр. Қарағанды мен Ақмола өңірлерінде тұман болады. Әзірге айтарымыз осы, келесі эфирде кездескенше арнамыздан алыстамаңыздар.